Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жаратылыстану пәнін оқытуда қолданылатын педагогикалық әдіс-тәсілдер. Оқу сапасын арттыруда білім мақсаттарының күтілетін нәтижеге бағдарлануы жан-жақты білімді, өз мамандығын жетік білетін, бәсекеге қабілетті жеке тұлғаны бастауыш саттан бастап дайындауға бағыттайды. Мектептің бастауыш саттан оқушының сапалық және сандық білім деңгейін анықтау арқылы оқу сапасын жетілдіруге мүмкіндік туады. Сол себепті мектептің бастауыш сатысында оқыту мазмұнын жаңалау және жаңа әдіс-тәсілдерді пайдалануға байланысты жетілдіру жұмыстары жүргізілуде. Жеке тұлғаны рухани тәрбиелеуге, адамның адамгершілік болмысының қалыптасуына баса назар аударылады. Білім мазмұнында жаңа ақпаратты болжау қабілеттерін және қойылған міндетті шығармашылықпен дамытуға көңіл бөлінеді. Бұл жерде Блум таксономиясы бойынша, яғни білу, түсіну, талдау, жинақтау, қолдану және бағалау жасаймыз. Білім берудегі коммуникативтік дағдылар. Бұл жерде ақпаратты тарату мен жариялауда, білім білік және дағдылармен алмасуда екіден асатын адамдардың сөйлеу арқылы атқарылатын әрекеттесу үдерісі болып табылады. Коммуникативтік ұстанымның нәтижесі болып, тіл арқылы қатынасу қабілеттілігі, айтылым, тыңдалым, оқылым, жазылым тілдік дағдылары дұрыс пайдалана отырып, түрлі жағдайларда қатынас әрекетінің басқа қатысушылармен, яғни жұптық және топтық жұмыстарда ой бөлісу қабілеттілігі болып табылады. Ортақ тақырыптар арқылы оқыту, оқу пәнінің ортақ тақырыптарының мазмұны оқушының жақын аймағынан, яғни оның өз іс-әрекетімен тікелей байланысты тақырыптарды оқудан басталады. Кіші мектеп жасындағы балалар өз ойын білдіруге, оқу мазмұны бойынша сұрақ қоюға, сұрақтарға жауап іздеуге үйренуі тиіс. Білімді меңгертуде оқу әдісі ретінде ойынды қолдану оқушылардың танымдық белсенділігін арттыруға мүмкіндік береді. Педагогикалық ойын технологияларының басты элементтері ойын алдында оқушыларға нақты оқу мақсаты қойылады. Ойын арқылы белгілі педагогикалық нәтижеге қол жеткізу жоспарланады. Оқу әрекеті ойын ережелеріне бағынады. Оқу материалы ойын құралы болып табылады. Оқушылардың сабақтағы ұжымдық жүйелік әрекетті ұйымдастыруға бағытталған ойын әдісі арқылы оқушылардың шағын топтың өзге мүшелерінің пікірін сыйлау, әртүрлі нәтижелі жүйелі әрекет негізінде соңғы нәтижені алдын ала көре білу, өздігімен жүйелік әрекетті жоспарлау, мақсатқа жету амалдарын таңдау мүмкіндігі беріледі. Назарларыңызға рахмет.